Су тасқыны болған Елтайда сел салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Естеріңізге сала кетсек, мамырдың 13-нен 14-не қараған түні төпелеп жауған нөсер жауынан Елтай тұрғын алабын су шайып кеткен болатын. Қазір оқиға орында төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері күні-түні жұмыс істеуде. Табиғи апаттан аман қалып шүкіршілік еткен тұрғындармен тілшіміз тілдесіп келді. Алдынан да артынан да келді. Қалай шығатынымыз білмей қалдық. Арт жақтағы сарайымыз құлап үйге тиді. Сонымен қабырғалар жарылып кетті. Мына жақтан терезеден су лайымен бірақ келді. Жасы 70-тің 9-ына таяған Күләшхан апа 20 жылдан бері Елтайда тұрады. Су шайған сәрсенбінің кешінде кейуана алаңсыз теледидар көріп отырған. Кенет гүрс еткен дауыстан секем алып сыртқа шықса, қорасы көз алдында құлап жатыр. Сәл басылғанда арт жақтан етік киіп шықтық. Сөйтіп шығып сол ағайындар кеп көтеріп алып кетті ғой. Қолымда немерелерім бар, бәрімізді көтеріп сол артқа қарай биікке шығарып кетті. Бұл жерде қимайған отырғаным, қалада балаларым бар ғой, кетіп қалам ғой. Мына жерде шалым қайтыс болған, балам қайтыс болған мына мазыратта. Содан аруақ шыққан жерде қимай отырмын ғой. Ал арнық атты ағын судың зардабын шеккендердің тағы бірі Сапарбек Оразбаевтың отбасы. Ақсақалдың үй іргесіндегі қорасына қабырғаны тесіп су кірген. Қораның іші астан кестең. Ол олма есік алдына еккен қызанақ қиярды да түгел су шайып кетті. Айтырмын, помидор міне көрсетіп тұрған ғой, міне кетті бәрі. Міне огурцы жаңағы неде енді міне ол судың бәрі тесіп шыққан, мына тас басып кетті ғой бәрі. Алма көшеттерім бар, бау бар да, алма. Оны алып ана жаққа отырып, мына жаққа отырғызып қойдым. Ол жерге үшеуін төртеуін мына жаққа отырғызып қойдым. Көрдіңіздер, міне бір метр су келді. Су қаяқтан шығар білмеймін, мынадан тесіп өтті. Солдаттар жәрдем беріп жатыр, мына емшестің балдары жәрдем беріп жатыр. Рахмет оларға, алла нұр жаусын. Мынадан су келді, мына жақтан қаяққа кетерін білмеймін. Мына баратаны аштық, содан кетті. Мына ана тесіктерден су кірді ана жерден. Мына тесіктерден. Ана пробный стилдің астында да мына үйге кіретін адышкіден су кірді. Ғали Ақсақалдың ауласында су шайды. Қарияның айтуынша, ағын су 2 метрге дейін көтеріліп, ауладан сыртқа әзір қашып шыққан. Абырой болғанда адамдар дін аман, тек тұрғын алаптағы тұрғынның сауынды 2 сиыры суға ағып кетті. Мінекей мына жақтың бәрі тас болып кетті. Селден келді мынаның бәрі, төбеден ағып. Бұндай тас жоқ тұғын бұл жерде. Ешқандай тас жоқ тұғын. Дәу дәу тастар. Жоқ, әшейін тас жол еді ғой. Бірақ мынандай жоқ еді. Мінекей мына жерден өтіп баратып, біздің екі сиыр ағып кетті сумен. Паспорттары бар. Білмеймін енді, оны жазып кетті. Тау жынысы тасқынмен ағып келіп, ауылдың ішін басып қалды. Қорққанға қос көрінеді. Талайды көрген тұрғындар дәл мұндайды көрмеппіз деп таң қалуда. Төрт күннен бері тонна-тонна боп ағып келген тас топырақты төтенше жағдайлар қызметінің техникасы тазалап үлгермей жатыр. Тұрғындар да қарап қалған жоқ. Әйтеуір тырманып әлек болуда. Қырдан аққан судың арыны қаттылығы сонша үлкен тау тастарына дейін аулаларға ағызып әкелген. Сел шайған күні мына арықтан су тасып арнасынан асып еді. Қазір арықтың айналасы құрғақ, есесіне тас пен топырақ тау болып үйіліп жатыр. Табиғаттың тосын мінезінен Елтайдағы 60 үйдің ауласына су кірді. 38 үйге зақым келді. Абырой болғанда жарамсыз халге түскен үйлер жоқ. Зардап шеккен тұрғын үйлерге тек жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ал құлаған 12 қора қопсының құжаты болмағандықтан өтемақы төленбейді. Бұл жұмыстарға Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамында 48 қызметкер, 3 техника мен 1 мотопомпа жұмылдырылған. Өрт сөндіру бөлімдерінің жеке құрамы су басқан ауылда, аула аумақтардан, көшелерден батпақлай мен тастарды шығарып, арықтарды жинақталған қоқыстарды тазартуда. Өрт сөндірушілер мен құтқарушылар күнделікті ауызсумен жұмыс атқарып, күніге 10-12 үйдің ауласын тазартып, 4 автокөлікпен жинақталған лай мен тастарды шығаруда. 3 күнде жалпы олар 36 үйдің ауласын тазартты. Сонымен бірге Елтай ауылында жалпы ұзындығы 30 метр найзатас, нұрқазық көшелерін лай мен тастардан тазартты. Табиғат апатын жоюға күш салып жүрген азаматтарға мұнда күн сайын 150 адамға арналып ас берілуде. Оған әкімдіктен арнайы қаржы да қарастырылған. Күнделікті мына өзімнің жеңгелерім, келіндерімді тамақ дайындатып 120-150 адамға тамақ беріліп жатыр. Соны барлық продуктыны қалалық әкімшіліктен ақша бөлініп келіп жатыр. Мінекей көріп тұрсыздар, үлкен апат бұл.
Куда қаласа, бұны ешкен басына салмасын. Тек қана кейінгі көргендеріміз жақсылықтар болсын. Айта кетейік, ауа райын болжаушылар Шымкентте алдағы күндері де жауын-шашын болатынын айтады. Сол себепті қала басшылығы тарапынан сақтық шаралары күшейтілмек. Гүлсанат Қалмырзақ, Забай Құралбаев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.